Халықты еңбекпен қамту мәселесі бүгін мәжіліс қабырғасында талқыланбақ. Нақтырақ айтсақ, үкіметтің нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылға арналған бағдарламасының нәтижелерімен осы күнге дейінгі тиімділігі қаралады. Тіл қазір әріптесім Дариға Ташенова жиыннан тікелей байланысқа шығып, осы тақырыптар жөнінде толығырақ баяндауға дайын. Дариға, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Жанар. Бүгінгі кездесуде өте маңызды мәселе қаралатын болады. Мәжіліс пен сенат депутаттары, үкімет мүшелері, саяси партиялар, атамекен палатасының өкілдері бүгін бірлесіп, халықты жұмыспен қамту жолдарын талқылайтын болады. Жиынға қатысушылар еліміздің еңбек нарығын жетілдіру бойынша ой-пікірлерімен бөліседі деген жоспар бар. Ал өзін-өзі жұмыспен қамтып отырған адамдарды рәсімдеу түйткілінде назардан тыс қалмауы тиіс. Айта кетейік, қазір елде өзін-өзі жұмыспен қамтып отырғандардың саны 2 700 000-ға жетіп қалды. Ал 17 жыл бұрын бұл көрсеткіш 3 миллионды құраған болатын. Биыл 1,4 миллион адамның мәртебесі анықталды. 650 мың кәсіпкер міндетті төлемдерді төлей бастады. Тыңдаулар барысында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау ұлттық экономика министрлері баяндама жасайды деген жоспар бар. Ал арнайы уақытша комиссия мүшелері болса, осыған дейін атқарылған жұмыстың нәтижелерімен таныстырады. Кездесу қорытындысы бойынша үкіметке, мемлекеттік органдарға, мемлекеттік органдарға және жергілікті атқарушы органдарға бірқатар ұсыныстар жолдануы тиіс. Ал дәл қазір мәжіліс қабырғасында арнайы көрме ұйымдастырылып отыр. Мұнда келушілер еңбек нарығы, оның инфрақұрылымы 2021 жылға дейінгі бағдарламалармен және халықтың мәртебесін анықтау бойынша мәліметтермен келіп таныса алады. Ал әзірге айтарымыз осы, біз парламент алаңындағы жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз. Алқалы жиын шамамен бір сағаттан кейін басталуы тиіс. Қосымша ақпараты алдағы эфирлерде міндетті түрде хабарлайтын боламыз. Жанар, сөз сізгіні өзіңізде. Дариға, ақпаратымызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Дариға Ташенова болатын.